Ассалаумағалейкум, назарларыңызға экономика бағдарламасының кезекті санын ұсынамыз. Эфирде Бауыржан Бақытбекұлы. Қазақстанға ірі халықаралық венчурлық қордың өкілі жұмыс сапармен келіп кетті. Біздің ел, әсіресе отандық стартапшылар бұл сәтті көптен күткен еді. Себебін кейін айтамыз, әуелі венчурлық инвестиция дегеннің не екенін ұғып алайық. Бұл жоғары технологияларға иек артатын жаңа, бірақ тәуекелі жоғары салаларға салынатын капитал. Иә, тәуекелі болады, есесіне іс алға басса, бірден мол табыс табуға мүмкіндік бар. Қазақстан соңғы жылдары осы нарықты дамытуға ерекше ден қойып келеді. Сәтін салса, жылдың соңына дейін елімізде алғашқы венчурлық қор құрылуы мүмкін. Ол қорға қандай міндет жүктеледі? Жалпы венчурлық нарықты дамытуға біздің мүмкіндігіміз қандай? Бүгін осы тақырыпты талдаймыз. Әлгінде айтқан мейманның есімі Тим Чо. Бір кездері стартап акселератор болған, венчурлық қор құрған, қазір әрі инвестор. Компаниясының нарыққа келгеніне салыстырмалы түрде көп болған жоқ. 9 жыл. Бірақ осы аралықта аты шығып үлгерді. Әлемнің қиыр-қиырындағы 2000-нан астам компанияға инвестиция құйды. Әрине, пайда көздеген соң стартаптарды таңдауда өте сақ. Онсыз болмайды. Жоғарыда айттық қой, венчурлық инвестиция деген тәуекелі жоғары, бірақ пайдасы зор жобаларға салынатын капитал. Біздің компания венчурлық капиталмен айналысады. Сан-Францискода орналасқан, әлемнің кез келген елінде жұмысын енді бастап жатқан жас технологиялық компанияларды қаржыландырамыз. Компаниямызды 2010 жылы құрғанбыз. Бүгінге дейін 76 елдегі 2000-нан астам компанияға 500 миллион доллардан асатын инвестиция құйдық. Тим Чо айтқан, 2000 компанияның ішінде бірде бір қазақстандық жоба жоқ. Бұл әсте біздің стартаптарға қызығушылық аз дегенді білдірмейді. Керісінше, шетелдің қалталылары бізге келгіштеп жүр. Тек соларға тың идеяларымызды таныстырудың сәтін табу керек. Әуел баста бұл таптырмас мүмкіндік дегенім сол. Жалпы халықаралық қордың, дұрысы оның акселераторының резиденті атану қиынның қиыны. Әрбір іріктеу 2 айға созылады. Орташа алғанда оған дүниежүзінің түкпір-түкпірінен 6000 стартап қатысады. Инкубаторға соның арасынан тек 35-50 команда таңдап алынады. Жалпы халықаралық қордың, дұрысы оның акселераторының резиденті атану қиынның қиыны. Әрбір іріктеу 2 айға созылады. Орташа алғанда оған дүниежүзінің түкпір-түкпірінен 6000 стартап қатысады. Инкубаторға соның арасынан тек 35-50 команда таңдап алынады. Біз оңтүстік шығыс Азия елдерінің нарығын инвестицияладық. Ол кезде компаниямыз капитал құйған елдер қазіргідей дамымаған. Венчурлық инвестициялар бұл мемлекеттерді дамушы экожүйеге айналдырды. Ол экожүйелер жас болған соң, онда өз стартаптарын құруға талпынған ақылды, кәсіби мамандар көп. Олар қаржы, медицина секілді салаларда қатардағы жұмысшы болғаннан гөрі тың жобасын жүзеге асырып, бірден мол табысқа кенелуді көздейді. Қазақстандағы жағдай осыған ұқсас. Меніңше, кемінде алдағы 5 жылда сіздердің елдеріңіз техника, технология салалары бойынша Орталық Азиядағы көшбасшы ел болады. Біздің елдің екпін беріп отырған салалары осы. Әрине, әзірге венчурлық инвестиция бізде дамымаған, бірақ бетбұрыс бар. Қор құру туралы арнайы заңға президент қол қойды. Бұл тың салаға мемлекеттік деңгейде көңіл бөлініп отыр дегенді білдірсе керек. Сала мамандарының айтуынша, нарыққа әлі венчурлық инвесторлар келе қоймаған. Тим Чо алғашқылардың бірі. То есть прежде чем создавать венчурные фонды, необходимо венчурлық қорларды құрмас бұрын ойынның тәртібін нақтылап алған жөн. Венчурлық инвестиция тәуекелі жоғары сала болған соң, жүйеге қатысушы әрбір тараптың жауапкершілігін анықтауымыз керек. Өткен жылы қолданыстағы заңнамаға біздің қорымыздың қатысуымен бірқатар өзгертулер енгізілді. Оны парламент қабылдап, президент қол қойды. Бұл құжат Қазақстанда венчурлық қорлар құруға мүмкіндік береді. Сарапшылар, венчурлық қорлар экономикадағы бірегей инструменттердің бірі деседі. Бұл ұзақ мерзімге арналған инвестициялар жаһан үшін таңсық салаларда дүниеге келді. Венчурлық капитал деген болмаса, интернеттің тіпті бүтін бір кремний алқабының да болуы екіталай еді.
Венчурлық инвестицияны лотереямен теңестіріп жатады. Неге десеңіз, бұл салада инвесторлардың өзі қаржыландырып жатқан жобасының қаншалықты тиімді болатынын білмейді. Өйткені оны дөп басып айтатындай арнайы әдістемесі жоқ. Сөз жоқ, капитал құйылған жоба арасымен де миллиардтаған доллар табыс әкелуі мүмкін. Бірақ олай болмаса, ешкім таңғалмайды. Өйткені бұл тәуекелі жоғары сала. Бірақ бұл ғажайыпқа сеніп ақшаны желге шашу емес. Тың стартаптарға қаражат салып, құрдымға кеткен инвесторды әлі елестіген жоқ. Бірегей идеяларды әуел бастан-ақ 100%-ке болмаса да шамалап білуге болады. Шағын ғана бизнес элемент бүтін бір кәсіпкерлік жобаны түбегейлі өзгертуі мүмкін. Айталық, қарапайым браузердегі іздеуші жүйе жаһандық деңгейде танылып, жарнама платформасына тіпті халықаралық видеохостингке айналып кетуі мүмкін. Еуропаның венчурлық қаржыландыру қауымдастығының анықтамасы бойынша, венчурлық капитал дегеніміз мықты компанияларға алғашқы кезеңдерде дамуға, кеңеюге және трансформациядан өтуге қаржылай демеу көрсету. Венчурлық инвестиция кезінде қаржыландыру мен стратегиялық және өнеркәсіптік қолдаулар өзара үйлесім тапса, жобаның қосымша құны бірнеше еселеп артуы мүмкін. Венчурлық инвестиция мұқым әлемде қарқынды дамып келеді. Соңғы 5 жылдың айналасында Азияның өзінде бекітілген келісімдер 14 есе артқан. Өкінішке қарай, Қазақстанда қанша жоба осындай қаржыландыруға қол жеткізгенін айта алмаймыз. Онда ресми статистика жоқ. Әйтсе де, дүниежүзілік экономикалық форумның баяндамасынан бірді екілі ақпаратты алуға болады. Мысалы, венчурлық капиталдың қолжетімділігі бойынша еліміз қазір 90-шы орында екен. Бір жыл бұрын біз бұл тізімде 102-ші едік. 2017 жылы венчурлық қаржыландырудың жаһандық жалпы көлемі 155 миллиард долларға жеткен. Оның 70%-ы ақшқа тиесілі. Ал Еуропа мен Азияға тартылған инвестицияның үлесі небәрі 14%. Егер біз жобаның болашағына үмітпен қарасақ, күндердің күнінде бұл алып компания болады деген тұжырымға келсек, онда идеяға мол қаражат құюға дайынбыз. Қазір әлемнің бірнеше елінде біздің 90 компаниямыз бар. Олардың жалпы құны әзірге 100 миллион долларға жетер жетпес. Оның 14-і бірегей жоба. Олардың әрқайсысы келешекте кемі 1 миллиард доллар тұратын болады. Біздің платформамызда бизнестің түр-түрі бар. Жоба әзірлеушілерге арналған API интерфейстер, электронды саудамен айналысатын компаниялар, бағдарламалық қамтамасыз ету сервистері. Тізе берсеңіз, тізім үлкен. Қысқасы, жобаларымыз бірегей, бір-біріне ұқсамайды. Саланың білгірлері қазір венчурлық инвестиция ең қарқынды дамып жатқан нарық ретінде Азияны атайды. Арғы жылы мұндағы жылдық максимум 48 миллиард долларға жеткен. Бұл жерде әңгіме Қытай жайлы болып тұр. Әрине, көрші елмен бәсекеге түсу біз үшін әлі ерте, десек те, біздің нарық жас әрі болашағынан үміт күттіретін стартапшыларға бай. Қазірдің өзінде шетелдік қалталыларды қызықтырған жобаларымыз бар. Оның бірі алып мекемелерде құжаттарды реттеп жүйелеуге көмектеседі. Қазірдің өзінде ол жоба 1 миллион долларға бағаланып отыр. Осындай табысты тағы бір стартап бар. Бұл платформа тұтынушыларға қалаған азық-түлігін үйіне дейін жеткізіп беруге көмектеседі. Қазірдің өзінде ол 1 миллион 100 мың фунт стерлингке бағаланып, Ұлыбританияда нақты жүзеге асырыла бастады. Осы екі жобаға қарабақ, отандық өнертабыстардың әлемдік нарықта бағындыра алатынын аңғаруға болады. Біздегі нарық жас, бірақ саланы дамытуға үкімет те барынша күш салып жатыр. Венчурлық қорлармен жұмыс істеуге дайын екенімізді арнайы заң қабылдаумен көрсеттік. Қазір елорданың төрінде Астана хаб жұмыс істеп тұр. Тек тың идеялар көп болсын. Меніңше, Қазақстан немесе Орталық Азия өңірінде венчурлық инвестиция нарығы қалыптасуы үшін кемі 10 жыл керек. Өйткені бұл индустрия қалыптасуы үшін бір ғана инвестиция жеткіліксіз. Сол шетелдік капиталды тартатын бірегей жобалар пайда болу керек. Жыл соңына дейін Қазақстанда 1-2 венчурлық қор құрылады деген болжам бар. Әлі жұмыс өте көп. Стартапшыларды ағылшын құқығымен жұмыс істеп үйрету керек. Сосын инвесторларды қызықтырудың қыр-сырына қанық қылу қажет. Бұл ретте IT, e-commerce, fintech салаларына қатысты жобаларға басымдық беріледі. Олардың көмегімен тау-кен металлургиялық кешен, агросектор секілді базалық салаларды дамытуға мүмкіндік мол. Логистика нарығы мен тұрғын үй құрылысы да тың технологияларға зәру. Ондағы жұмысты автоматтандыру арқылы бағаны да біраз төмендетуге болар еді.
Венчурлық қаржыландыруды мықты меңгерген елдің бірі Сингапур. Экономикасы тек өсіп келеді. Біздің мамандар тәжірибелерін жан-жақты зерттеп жатыр. Тың сала Таиландта да тәп-тәуір дамыған Бангкок бұл нарыққа 20 жыл бұрын бет бұрды. Қазір венчурлық капитал ел қазынасын қамтып отырған негізгі саланың бірі. Ал стартаптары мен жоғары технологиялары халықаралық деңгейге шыға бастаған. Эфирде экономика бағдарламасы болды. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.